Қазіргі қоғамда әсіресе жастардың арасында өршіп тұрған дерттің бірі әлеуметтік желі екенін белгілі. Астана ақшамы газетінің мәліметіне сүйенсек, Қазақстанда 5,16 миллион адам күнделікті әлеуметтік желілерді пайдаланады екен. Ендеше сол қазақстандықтардың интернет желісіне қанша уақыт бөлетін сұрап білейік. Бір. Жүрмай. Интернетке қызым көп болса, бір ақ сағат отырып үлек сұрақ. Әйтпесе телевизор көп көріміз. Интернетке... 31-ден бала. Ну, если считать соцсети, это Инстаграм, ВК, Ватсап. Да, это, ну, если как данные подключены, и это вся автоматика. Много. Не надо. Чем отца? Еще весь отца. Нахта. Ну, жұма сағат жұмсайын. Көп, көп қаншамын? Өздерім. Жарты күннің почти сонымен еді. Ну, наверное, постоянно все время. Ну, сколько работаю, столько провожу, где-то от 2 до 3 часов. Ой, ну, в интернете на почти, по-моему, не бывает. Редко так, где какие-то новости прочитать не будет. Бір сағат, бір жарым сағат. Кешкі уақытта жайын түскен демек. 10 сағат.